Ертеңгі күн райы туралы бірер ақпар, желтоқсанның 27-сінде ауа райы күрт өзгереді деп күтілуде. Өңір синоптиктерінің болжамынша қатты жел соғып, оның жылдамдығы секундына 28 метрге жетеді. Бұрқасын және көктайғақ болуы ықтимал, осыған байланысты төтенше жағдайлар департаментінің мамандары. Ал жолға шығатындарға осы күні абай болуды ескертеді. Әсіресе балалар мен қарт адамдарды көзден таса қалдырмаған жөн.